яғни құрбан айттың мал етін бауырлар сатуға болмайды. Мысалы үшін біреу рестораны бар екен, әлде базарда несі бар, точкасы бар, ет сататын. Ол күнде 2 сиыр алады. Осы да барады да, бүгін итақта 2 сиыр аламын дейді, сату үшін, дұрыс па? Барып мен қазір соны құрбан айттың етін сойып жіберемін дейтін болсам, мысалы үшін, сосын базар сатып жіберемін дейтін бола ма? Жоқ, болмайды. Құрбанға шалынған малдың етін сату болмайды, және терісін сатуға болмайды. Яғни тер тапсыратын жерлер бар, дұрыс па? Соған барып тапсыруға болмайды, сатуға болмайды. Беріп қою керек, кедейге беру керек, кедей сатса болады. Яғни мысалы үшін бір мұқтаж кісіге бердің, ет бердің, сиыр сойдың да бір 20 килограммды бір мұқтаж кісіге бердің. Ол сол ет сатып жіберетін болса болады. Бірақ саған сатуға болмайды. Және тері тапсыруға саған болмайды. Бір кедейге бересің, мұқтаж кісіге бересің, барды ма сиырдың терісінен тері тапсыратын жерге барды, тапсырса да ақшаны өзіңе алып ал. Болады, иә, бірақ саған болмайды. Және сауда болмаған сияқты сауданың ұқсайтын, орын басатын нәрселермен де қолдануға болмайды. Яғни мысалы үшін біреуге қарызсың сен. Біреуге ақша қарызсың, мысалы үшін оған 10 мың теңге, әлде 20 мың теңге қарызсың. Сен тұрасың, ақи, мен саған 20 мың теңге қарызым ғой, сол қарыздың орнына мына құрбан шалып едім, соны 20 килограмм ет саған беріп қойсайыншы дейді. Бола ма? Жоқ, болмайды. Өйткені ол сол ақшамен сатып алған бірдей болады. Сондықтан, яғни қарыздың орнында да жауып тастауға болмайды онымен. Терісін тапсыруға болмайды. Тіпті түйенің үстіне киім болатын болса, сондай қымбат бір өзінің үстіне киілетін түйелерде киім болады кейбір кезде. Сол үстінде киімді сатуға болмайды дейді. Беріп тастау керек дейді. Өйткені бұл құрбан айт сойылған мал Аллаға бердің дейді. Аллах үшін дейді. Ал кері оны сату, ол Аллахқа бергеннен кейін ол кері өзіне алған сияқты дейді. Сондықтан сатуға болмайды. Құрбан шалудың малы мүлдем, яғни сатылмайды.